Ерементау ауданына жұмыс сапары барысында облыс әкімі жаңа береке серіктестігінің 1,5 бас ірі қараға арналған бордақылау алаңында және суармалы егістік алқаптарында болды. Серіктестік аудандағы ірі әрі алдыңғы қатарлы кәсіпорындардың бірінен саналады. Малды азықтандыру Канаданың озық технологиясы арқылы жүзеге асырылады. Биыл серіктестік мал бордақылау алаңын 2,000 басқа дейін ұлғайтуды көздейді, ал егістік алқаптарында жаңбырлатып суару әдісі қолданылады. Экспериментировать надо, заниматься надо. Тың тәжірибелерді қолдану қажет ақ. Әсіресе егін шаруашылығында шетелдің технологиясын пайдаланған дұрыс. Бұл өте маңызды. Себебі жаңбырлатып суару әдісі арқылы егіннің шығымдылығын 2,2 есе арттыру мүмкіндігі бар. Аудандағы Фрутика компаниясының жылыжайларында сондай-ақ құлпынай өсіріледі. Егістік көлемі 0,7 гектарды құрайды. Жылдық өнім көлемі 7 тонна. Ал Балжан шаруа қожалығы қымыз өндірісімен айналысады. Шаруашылықтың бір маусымдағы қуаты 5000 литр. Ауданда сондай ірімшік қайнату өндірісі жақсы жолға қойылған. Айына 500 келі ірімшік өндіріледі. Сонымен қатар шағын кәсіпкерлік табиғи йогурт шығарады. Өңір басшысы сапар барысында Новомарковка орта мектебінде қолға алынған күрделі жөндеу жұмыстарының барысымен танысты. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында бұл мақсатқа 119 миллион теңге бөлінген. Нысанды ағымдағы жылдың тамыз айында тапсыру жоспарланған. Облыс әкімі Ерементау қаласындағы нөмірі 5-ші жылу қазандығын қайта салу жұмысымен де танысты. Оғанда аталған бағдарлама аясында 734 миллион теңге бөлінген. Ермек Боранбайұлы аудан басшылығына мердігер компанияның жөндеу жұмыстарын сапалы орындауын бақылауды тапсырды. В этом году даем 750 миллионов на подготовку отопительных зон. Практически все модернизация идет. Поэтому то, что абсолютно, это деньги, которые за годы советской власти впервые получили всех времен. Вот, поэтому, чтобы качественно сделать, это самая большая проблема была Ерементау, района и города Ерементау. Қазіргі уақытта аудан орталығындағы көше жол жүйелерінің орташа жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл мақсатқа 88 миллион теңге бөлінген. Аймақ басшысы Ермек Маржықпаев бұл елді мекенді абаттандыру жұмыстарына көңілі толмайтындығын жеткізді. Ерементау қаласы басшылығының аудан орталығы жолдарына жүргізіліп жатқан жұмыстардың өте сылбыр екендігін айтты. Облыс әкімі аудан орталығы басшысының қызметіне сәйкестігі мәселесін көтерді. Ерементау қаласының әкімі өз жұмысында олқылықтарға жол берген. 10 человек поставили с лопатами. Один поставили грейдер. Ну что это, работа что ли? Обаял нас. 20 июня. Ничего не делается. Идет им исполнение? Поздно приступили. Ну плохо, что поздно приступили. Плохо очень. Вы же знали, мы же когда вам говорили, эти деньги будут. И вы об этом знали прекрасно. Облыс әкімі дене шынықтыру сауықтыру кешені мен аудан орталығында салынып жатқан 45 пәтерлі тұрғын үйдің құрылыс жұмыстарымен танысты. Ермек Маржықпаев нысандарды уақытылы әрі сапалы салуды тапсырды. Айта кетейік, тұрғын үйді тәуелсіздік мерекесі қарсаңында пайдалануға беру көзделіп отыр. Ерементау қаласындағы 1-ші орта мектепке күрделі жөндеу жұмысы жүргізілуде. Электр жабдықтары мен жарықтандыру жүйелерін қалыпқа келтіруге 30 миллион теңге бөлінген. Нысан шамамен шілде айында тапсырылады. Облыс әкімі мердігерлерге белгілі ген мерзімде жұмыстарды аяқтауды тапсырды. Бибінұр Амырханқызы, Нұрсұлтан Ибраев, Бауыржан Смағұлов, Азамат Исабеков, Алмас Сәдуақасов, Көкше ақпарат.